Әрине, бизнес даммай, экономикада еселенбейді. Сол себепті кәсіпкерлеріне көп көмек жасалып жатыр. Тіпті ескап келетіндердің де есебін қысқартуда. Қазір аумағы 1000,5 шаршы метрден аспайтын сауда орындары мен дәмханаларды өрт қауіпсіздігіне жауапты мамандар қайта-қайта тексермейді. Себебі ол нысандар өртену тәуекелі төмен дейтін санатқа жатқызылады. Алайда, іс жүзіндегі көрініс басқаша тәрізді. Оған Ақбөпе Тәңірбергеннің ақпараты дәлел болар. Көрейік. Мынау самсап тұрған шағын тамақтану орындары өрт тәуекелі төмен нысандарға жатады. Сөйте тұра, ең өрт көп тіркелетін орындарда осылар екен. Сондықтан бүгін төтенше жағдайлар қызметкерлерімен бірге мұндағы қауіпсіздік деңгейінің қаншалықты ескергенін көзбен көруге келдік. Құтқарушылар шағын самса, кәуәп, дөнер сататын орындарды түгел аралады. Мына бір самсахананың ішінде ағаш өсіп тұр. Пеш пен газ баллоны қатар орналасыпты. Әр бұрыштан көрінетін алба-жұлба болған тоқсымдары мына бөлменің сәнін одан сайын кіргізіп тұрғандай. Сигнализация жоқ, ратушеті бар. Сигнализация қойымыз керек, соны өзіміз. Осыны еді қоямызды бөзімді, ауыз енді қоясыздар, е? Енді қоямыз. Ал нетушетігіміз көрсетесі бапай? Нетушетігіміз. Балдар кезін, балдар не алады, о? Түсінікті ғой, әрі қарай қазбаламадық. Дәл осы дәмханадан сәл алшақтау тұрған келесі дүңгіршектің есігін қақтық. Үште тұр дейм, ана жақта астына тұрды. Сонықты камераға көрсетіп жеріміз. Просто қауіпсіздік сақталған деп көрсетеміз. Бұл азамат осы қылығымен дүңгіршектен тамақ алып жеудің өзіне күмән тудырды. Құтқару қызметіне есігін айқар ашпаса да терезеден көпшілікке дәмді бәліштерін үлестіріп тұр. Сырты тәп-тәуір, іші ғой түтін. Ертең расымен түтін білінгенде есіктері ашылмай қалмаса болғаны. Неге кіре алмайсыздар, неге оларға көрсетіп сұрай алмайсыздар? Қазіргі таңда бізде Нұрсұлтан қаласы бойынша 183 өрт тіркелген. Оның 34-ті нысандарда болған. Объектілерде болып жатқан өрттер бойынша 34 өрттің 28-і осы тәуекел дәрежесі төмен объектілерде болып жатыр. Бұлар сіздер тексеруге құқыларыңыз жоқ екен, неге? Осы 2015 жылдан бастап бізде осы жоғары тәуекелді объектілі нысандарды ғана тексереміз. Ал тәуекел дәрежесі төмен объектілерді біз 2015 жылдан қаңтар айынан бастап тексеруге құқымыз жоқ. Естігендеріңіздей нысандарда болатын өрттің көбі осындай шағын нүктелерден шығады. Мұнда келіп қауіпсіздікті қадағалауға құтқарушының құқығы жоқ. Кәсіпкерлер өрт шыға қалса оларды өшіру үшін ғана шақырады. Себебі аумағы 1000,5 шаршы метрден аспайтын кәсіп орындарын қайта-қайта мазалап тексеруге тыйым бар. Мына сымдар қауіпсіз бе? Қауіпсіз. Мысалы, мына сымның қауіпті не қауіпсіз екенін дөп басып айта алмай тұрған жан. Төтенше жағдайлар департаментіне жүгіне алады. Осылайша мамандардың көмегімен өзі жұмыс істеп отырған орын қауіпсіздік талабына қаншалықты сай екенін тексертіп алуына болады. Бірақ ондайлар некен саяқ. Көз алдындағы олқылықтарды көздері көрмейтін сияқты. Уайымдаймыз, бірақ та біз ыңғайлы ғой, мынаяқтан да бүкіл жақтан келіп өшіре алады. Өрт шығып кетеді деп қорқпайсыздар, е? Қорқпаймыз, бәрі бізде неміз бар. Бірінші жардамға неміз бар. Сөндіруге. Бұл алаңда мұндай саудагерлер көп. Бір-бір бұрышта тұрып, сауда жасап нәпақа табады, бірақ табыс деп жүріп, жеке бас қауіпсіздігін ұмытып, тілсіз жаудың келіп қалуы мүмкін екенінде естен шығарған. Сізде сигнализация бар ма? Сигнализация бар. Аны түшеті? Бар сияқты. Бұлайша, мені ғана емес, өздерінде алдап тұрғанын түсінсе ғой шіркін. Бір сөзбен айтқанда, кішігірім асханалардағы жағдай осындай. Оларды ешкім тексермейді, ал қауіпсіздікті ескеріп жатқан өздері жоқ. Құтқарушылардың құзыретінде тек ескерту жаднамасын таратып алдын алу шараларын ескерту ғана. Оны да ескеріп жатқан біреу болса.